Батыс Қазақстан облысында ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 675 бала бар. Бүгінгі таңда тастанды балалар жоқ дейді мамандар. Алайда арнайы мекемелерге ата-аналар құқығынан айырылған немесе өз міндеттерін орындай алмаған отбасылардың балалары қабылдануда. Арнамыздың түсірілім тобы балалар үйімен облыстық отбасы үлгісіндегі балалар ауылында болып, мемлекет қамқорлығындағы балалардың жағдайымен танысып келді. Тақырыпты әріптесім Айым Сүлейменова тарқатады. Ата-аналар бала алдындағы жауапкершіліктен қашып, бағып қағу үшін тастап кететіні туралы жиі естейміз. Мұндай жағдай әсіресе бұл санаттағы балаларға көмек көрсететін мекемелерде байқалады. Облыстық отбасы үлгісіндегі балалар ауылында 26 бала тәрбиеленуде. Оның 5-і тұл жетім. Қалған балалар ата-анасының құқығына шектеу қойылуына байланысты осында. Өкінішке орай, қазір ата-аналардың балаларын тәрбиелегісі келмейтін тенденция қалыптасты, дейді облыстық отбасы үлгісіндегі балалар ауылының мамандары. Заңнамада ата-ана құқықтарын шектеу мерзімі 6 айға белгіленген. Бұл аралықта олар мінез құлқыны өзгертпесе, ата-ана құқығынан айыру мәселесі көтеріледі. Дегенмен ата-аналар бұл мерзімде де балаларын отбасына қайтаруға асықпайды, дейді мамандар. Сондықтан балалар ауылында отбасын қолдау қызметі жұмыс істейді. Осында әлеуметтік педагог, психологтар бар. Осы қызметкерлер бірігіп жаңағы баланы туған отбасына қайтару бойынша жұмыстар жасаймыз. Егер жаңағы 6 ай уақытын ішінде жаңағы бала дейтін туған отбасына қайтпаған болса, яғни өкінішке орай біз жаңа балаларды ата-анасын ата-ана құқынан айыратын боламыз. Оралдағы балалар үйінде де әртүрлі тағдырлас балалар тәрбиеленуде. Ұйымда 2 бөлім бар: тәулік бойы және күндізгі. Тәулік бойы жұмыс істейтін бөлімде балалар белгілі себептермен тұрақтайды, ал күндізгі бөлімге өмірлік қиын жағдайға тап болған отбасы балалары келеді. Мекемеде логопед, психолог, реабилитолог, тәрбиешілер мен тәртіп сақшылары жұмыс істейді. Балалар үшін барлық қажетті жағдай жасалған: медициналық көмек, күтім жасау, дұрыс тамақтану және таза киім кешек. Қазіргі уақытта тәуліктік күтімде 8, күндізгі бөлімде 14 бала бар. Қазіргі күні тастанды 2 балаға күтім жасалуда. Олардың мұнда тұрақтап қалуының өз себептері бар. Қалған 6 баланың ата-анасы бірге бола алмауына байланысты бөбектер үйінде тұрып жатыр. Мұнда сот ісіне қатысты жағдайлар жиі орын алады. Сондықтан балалар қатаң бақылауда. Мәселен, ата-ана бүлдіршінге ұзақ уақыт көңіл бөлмей, артынан іздемесе, комиссия қарауына жолданып, баланың тағдырын шешеді. Ата кетсек, 2020 жылы бала асырап алушы ата-аналарға арналған жоба іске қосылған. Оның мақсаты ата-ана болуға дайындау, бала асырап алуға қажетті құжаттарды рәсімдеуге көмектесу, әрине жаңа отбасын құру үшін білім беру. Батыс Қазақстан облысында жобаға қатысушылардың қатары көбейіп келеді. Айым Сүлейменова, Марлен Ескалиев, Нұрлан Кунашев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.